Ya, қазіргі уақытта осы біздің әсем қалаларды, көріктерді өзі көрсету арқылы қазіргі уақытта үлкен деңгейге жетіп жатыр десек те болатын шығар. Енді біздің бүгінгі тақырыбымызды естеріңізге сала өтейік. Біздің бүгінгі тақырыбымыз бұқаралық ақпарат құралдарының мерекесіне орай арнап отырмыз. Енді өздеріңіздің сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Ал енді біздің қонақшы студиямызға да біздің мейманымыз келіп қалыпты. Неше өзіңіз әріптес таныстыра өтсеңіз. Біздің Жамбыл телеарнасының белгілі таспагері деп айтсақ болатын шығар. Еңбек еткен Қазақстанда енді ардагерлеріне айналған шығар енді кішігірім. Руслан Сандыбай ағамыз келіп отыр енді. Қош келдіңіз. Қош келдік, қош келдік. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы өте керемет. Енді жұмысқа кешікпей келіпсіз бүгін. Бүгін мереке жақсы өтіп жатыр, таңғы эфирден басталып жатыр. Өте қуаныштымыз бүгінгі мереке. Енді жартылай ардагер деп жатамыз. Енді мына бейне таспалар мен бірге жұмыс жасаған жандардың бірі өзіңіз шығарсыз. Енді жұмысқа осы 2014-те келгем. Сол кезде бізде Divicam деген камера болған. Divicam камерасы бұл кассетамен істейтін ең бірінші. Сол кезде осы кассетамен түсіріп көрдік. Кейіннен қазір камералар жанар флешкімен түсіріп жатыр ғой қазір. Бұрында осы кассетамен түсіретінбіз. Бұның съемкада жүрген кезде өте нелері болатын. Қызық моменттері болатын да. Қызық сәттері болатын. Акиматта жана акимде түсіріп тұрған кезде камера оқымай қалатын. Кассета емес дейді ғой, кассета оқымай қалатын. Сол кезде бізде қалтамызда тағы запасной кассета болатын. Мынандай постоянно салып жүретінбіз қалтамызға. Сол кезде тазалайтын, головкасын тазалайтын. Сөйтеміз де жаңа головкасын салып тазалаймыз ғой жаңа. Бүкіл акимат естіп тұрады жаңағы. Шиқылдайды жаңа. Айналдырып тазалаймыз ғой головкасын. И бәрі елдің бәрі саңғырайды, сол кезде ұялып қаласың да. И қайттан кассетаны салып өзің соны дальше жаза беретінбіз, жалғастырып. Қазір енді флешканы Қазіргі рахат флешкаға түсіресің таптаза, оны компьютерге салған кезде де бір 5 минут уақытында алады. Ал бұрында кассетамен 1 сағат түсіріп келсең, компьютерге 1 сағат захват дейтін, сол захват салатынбыз. Енді бұл кассетаның ішіндегі бейнематериалдар өшіруге болатын ба қайтадан? Кейде кассеталар шатасып, бірінің үстіне бірін жазып кететінбіз. Сондай оқиғаларда болып тұрады. Өте қиын сәттерді бастан өткердік дейсіз ғой. Енді өзіңіздің ойыңыздан кетпейтін қандай қызық сәт болды? Қызықты әрі қиын? Қызықты? Қызық сәттер көп қой енді. Съемкаға шыққан кезде камераның батареясын ұмытып кетесің, микрофонын ұмытып кетесің. Барған кезде жаңағы съемкаға барған кезде оны білдірмеу керек. Содан кейін бір моментті ойлап тауып шығып кетесің ғой, сол қиындықтан шығып кету керек болып тұр. Енді Руслан аға, өзіңіз жұртыда болған уақытта жұмыс бастадыңыз ба, әлде Қазақстан Тараз болған уақытта? Мен Қазақстан Тараз болған кезде бастадым. 2014-те келдім мен Қазақстан Тараз болған кезде. Сол. Енді тағы сұрағымыз, айтып жатсыз енді осы кассеталар жүктелмей қалатын, қазір енді флешкаға көштік деп. Жалпы бұрынғы сол қиын көп сәттерді сағынасыз ба жалпы? Сағынасың, еске түседі, сол кезде күлеміз қазір еске түсіріп, бұрынғы кадрлерімізді, бұрынғы кадрлерімізді көріп отырсаң, түсірген күлесің да. Камераның несі бәрі бар, нашар дейсің. Камераны ұстап көрмегеніміз, жаңа камераны ұстасақ, терлей беретініміз жаңа. Қазір енді ондай бәрі кетті. Бұрында бірақ канал болатын Жамбыл ТВ. Бір жерде жиналысқа кешігіп қаласың, әртүрлі жағдай болады ғой. Кешігіп қаласың. Сол кезде үлгермей қаласың жаңағы моменттер. Бір гүл қою рәсімі болады. Барсаң уже гүл қойып қойған елдер қайтып баратады. Қазіргідей жүктеп алды. Қазір 77 каналы, Тараз 24, көп каналдар көбейді да. Қазір бір оңай жағы кешігіп қалсаң бір бірімізбен коллегамыз ғой, бір бірімізбен сонымен бір бірімізді видео алма саламыз. Олар үлгермей қалған жерге біз видеомызды береміз. Біз үлгермей қалсақ, олардан видео алу қазір оңай болды, барлық жағы оңай. Енді бір қарасақ, бір байқасақ, енді сіздің жұмыстарыңызға да ауа райының да бір әсері көп септігі тиетін шығар. Мысалы, бір жаңбыр жауған кезде, қар болған кезде енді бір барған уақыттарда өздеріңіздің бір межелі жерлеріңізге уақытында бармай қалған сәттер бола ма? Сондай сол түстер айтасыз. Айтатын жаңағы бармай қалған моменттерде қиналатынбыз жаңағы. Бізден басқа Жамбыл ТВ жалғыз еді ғой өзі. Барасаң үлгермей қалатын қиындықтар болатын. Ал ауа райында бұл камераның екі киімі болады жаңағы жаздық, дождевой, зимний киімдері болады да. Сол кезде бұны киіндіріп қоямыз ғой. Бірақ киіндірген кезде бізге бұл съемкаға ыңғайсыз болады жаңағы. Кнопкаларын баса алмаймыз да, полный жауып қалады.
кнопкаларын. И жана съёмкага ыңгайсыз болот. Энди сиз тага Тиярнанын бир адактуу болуп жүргөн кезинде келдиңиз. Энди ул кезде журналистерге деген энди азыр да керемет кошо сайын артып келеди. Бирок ул кездеги журналистерге кошемет калай эди негизинде. Ул кезде биз жанагы катеспесем энди дүйшөн агаларыбыз менен көпчүлүк сүрөткө түшүп, агаларды көрүп, жанагы мааз болуп жүрөтүбүз баарын көрүп, кийинен уже агаларды күндө көргөн кийин үйрөнүп калдык. Казыр энди нелер көп го, каналдары көп, интернет сайт, не бир казыр же вниманием бар сөхө кетип атыр да. Энди кеше аны Касым Жомарт Кемелев Токоевдин өзү айтты, журналистиканын телевидение саласын кайтаруубуз керек. Бүгүн арналарга жалпы телевидение акпар. Жок болсо, ул канча сайт, канча интернет каналдар болсо да, ул телевидение неси, ул башкача. Ул өшпөйт дейсиң. Да, өшпөйт бунун тарыхы деп ойлойм өзүм, өз оюм. Бул баягыдан келе жаткан нерсе, бул кийин керек дүйнөдө бул по-любому. Алар не истейт? Тез акпарат берген мен бизде архив сакталады, биздин тарыхы көп го, биздин Жамбыл тууну. Энди биз калайбыз мисалы оператор сиз экен, Руслан агабыз сиз экен, Лейла абыл, Калымжан агабыз сиз экен деп. Энди сиздерде журналист сиз экен деген нелер болобу? Жок, бизде ондай тандоо жок. Ким мен ким салды бизге өтүк дейсиз. Кимди не истейт, сонун түшү съемкага бара беребиз. Бизде ар оператордун өзүнүн түшүрөтүн стили болот да. Мен башкача түшүрсөм, башка Калымжан деген оператор бар, Тилеугабыл деген оператор бар, алардын стили башкача. Башка көз карас менен карайт да. Биздики, меники мына жагынан түшүрө албай калсам, көрсөтө албасам бир кырын. Ол оператор сол кырын менен көрсөтүү мүмкүн да. Ар оператордун өзүнүн неси бар. Журналистика саласында энди анан мен жаз, анан сен жаз деген талаш чыгып алат. Энди көрөрмөндөргө күндөт айтып отурабыз. Энди операторлор эң көп сөзге кандай салага кеп калат бири-бири менен энди. Сондай сеттер болмой, айрым амандык кезинде таластар болот. Кызыгыбыз биз ана командировкага таласабыз. Командировка бизде жий болот го. Сонун мен командировкага жанагы кызыктуу моменттер болот. Командировка чыксаң, ауыл көрөсүң, жер көрөсүң, Жамбыл облусун бүкүл жерин аралап чыктык го негизи. Канча облус бар, аудан бар, сонун баарын аралап чыктык. Жасырынча энди иш сапарлык жок болду, мага эмес. Просто сыртка чыккан келет, кечки азынан кечке чейин калаан ичинде съемка жасай бергенден көрө адам өзү жалгады го, бир нерсени кайталанып келе берет. Ал ауданга чыксак, башка көрүнүштү көрөсүң да, табигатты көрөсүң, мени көрөсүң, жан жакта жанагы кызыктуу съемкалар көп болот да. Энди ал жерге барсак баарыбыз маркайып калабыз, баарыбыз журналисттер кетип, кошеметтер да бир эрекше болот ар кайсынын. Курметтери эрекше. Курметтери да эрекче. Энди кээбир сеттерде кээбир сатсиздиктер болуп калмаса, энди сапар кезинде да көлүк бузулуп калатын сеттер болот. Жолдо бир мындай жагдайлар болот. Азыр мен мына ауданга Моюнкумга баруу керек деп эртең чыгасың го жанагы. Моюнкумга билесиз го, 6 саат Алматыга баргандай жол. Моюнкумга баруу үчүн жана 4-5-терде чыгып кетебиз жумуштан азанга. Сол кездерде жана азанда 9-до сөйөктө болуп бир нерсе жыйналса түшүрүп алуунун моменттери болот да, сол үчүн эрте чыгабыз. Кээде суугун асык бараткан кезде машинабыз бузулуп калып, ал жыйналас Моюнкумда кечке жететин убакыттар да болот. Жүргүзүүчү эй деп калган сеттер болот дейсиз. Жок, жүргүзүүчү эмес, просто машина деген техника го энди ул. Оону билмейсиң кай кезде бузулатын. Жолдо жанагы жыйналышка асык бараткан кезде бузулуп калып, кечке ауданга кечке жететин күндөрдө. Жана Калымжан агабыз айтты, сонун Кыргызстанга ат терлетип барып, Республикабыздын атыбызга жанагы операторубуз бар өзүбүздүн. Энди арамызда эң үлкөнү Калымжан, сол Кыргызстанга барган го агабыз. Сонун мен Кыргызстанга барып туруп, жана флешка сынып кеткен кызыктар да болгон. Энди өзүңүздө сондай сеттер болгон? Менде да не батарейканы унутуп кеткен жагдай болгон. Жанагы асыгыш чыгып кетесиң да, батарейканы кичине зарядтап алайынчы деп кое турасың да, азыр осуну алып чыгам деп турган кезде журналист келип кет кеттик деген кезде камераны алып кетип калган кезде батарейка сол зарядка күйүндө калып кетет. Сондай моменттер болгон. Баарыбызда да ондай башыбыздан өткөн. Энди кеше мерекеге орай Спартакиада өттү. Энди ар түрлү спорт түрүнөн энди өзүңүз кай спорт түрүнө катыштыңыз жана кандай кызыктуу окуялар болду? Бизде Спартакиада болуп кеше деген журналисттердин арасында. Энди мен стол теннис жана волейболдон катыштык. Энди жыл сайын биринчи орун ала беретинбиз. Быйыл дайындыгыбыз аз болуп да. Экинчи эт болмасын деп тийсиз го. Сөйтүп орун ала албай калдык. Дайындыгыбыз аз болду. Энди жыл сайын да ала берген сайын жок шаар деп быйыл энди экинчи курамбыз энди бардык дейсиз го. Энди берекелде энди журналисттер арасында спорт сайыс журналисттер арасында футболдон постоянно турнир болуп турат. Сол футболго катыштырабыз.
турнирге бил Спартакиада да не болмады, футбол болмады, волейбол болды. Жыл сайын өз ауысып тұрады. Сол кезде жаңағы бил волейболдан біз славы команда болдық. Енді таспагерліктің мектебін қақтан өтесіздер сіздер енді? Бізде енді өзім Тараз политех колледжінде оқығам. Сол кезде бізді практика осы Жамбыл ТВ-ға жіберетін. Сол кезде 2010-дарда осы Жамбыл ТВ-ға келгенімізде практикаға келдік қой, бірінші студентпіз ол кезде. Сол кезде бізді жаңағы студентпіз ол кезде бізді бірінші этажда не болатын? Балықтар суя. Жоқ, бірінші этажда аквариум болатын. Балықтар жүретін жаңағы криберсті. Сол жаңағы практикамыз қой, бізге жаңағы бір нәрсе істету керек жаңағы. Сол суын төгетінбіз практикаға кездеші. Сөйтіп қайтадан су құятынбыз соны. Кешке дейін уақыт өткізу керек қой, білмеймін. Жаңағы суын төгіп, тазалап сондай нәрсе істейтінбіз. Содан кейін бізде ұзын ол кезде қазір ПТС бар ғой, газеліміз бар ғой, жаңағы ПТС деген жаңағы бір орыннан тұрып эфир тарата береміз прямо. Ол кезде жылжымалы болатын ПТС. Сол кезде кабельдерді таситын ол кезде. Сол кезде біз сол кабельдердің студентіміз, кабельдерді сүрткізіп қоятын. Бүкіл андай Жамбыл ТВ-ның қанша кабелі бар, соны тартып, сүртіп шығатынбыз. О, сүртпесе де болады оны. Ертең съемкада ол тоже былғанады барып. Бірақ негізі енді тазалық керек қой, бірақ соны біз студентпіз, ол сүрткізіп қоятынбыз. Оны бізге қызық етін ол. Қазір ондай білмеймін, жастар жоқ, біз сондай нәрсені көрдік. Бір келді енді осы Жамбыл телеарнасынан бұрын басқа салада жұмыс істеп пе едіңіз негізі? Мен ең бірінші қызметімді шопыр болып атқардым, не істегенім. Қай жерде осы телеарнада? Мен Жамбыл ауданында шопыр болып қызмет жасадым. Бір ағамыз, ағамызда бір шопыр болып, бірінші әпкемде шопыр болдым. Сонымен бір ағаға ауысып кеттім. Содан ол ағамыз маған осындай Жамбыл ТВ аудандарда ашылып жатыр. Сен мамандығың келіп тұр екен, сен соған барсайшы, қашанғы водитель болып жүре бересің деді. Содан сразу жақсы аға болып істеймін деп жаңағы білмеймін ғой, бірақ камера ұстап көрмеген. Содан жаңағы кірісе кеттім. Сонымен Жамбыл ТВ-ға практика жібереді мені тоже қайттан оқытуға. Сон келемін, операторлардың қастарында жүремін, азынан кешке шейін штатив көтеріп жүремін жаңағы. Түк түсірмесем де штатив көтеріп жүремін. Құрастырып беремін. Оны изоброй дейсіз ғой. Аха, соны құрастырып беремін, ол түсіреді, мен әшейін бәрін көтеріп жаңағы құрастырып соны істеп беремін. Екіншіден жаңағы монтаж үйрену керек болды. Түсіремін және монтаждаймын ғой ақпарат. Сөйтіп Руслан деген ағамыз болды тоже. Сол ағамыздың қасына күніге монтажердің қасына отырамын. Түк істемеймін, азаннан келемін, азаннан кешке шейін қолына қарап отырамын, не істейді, не басады деп. Күнім сонымен өтеді жаңағы. Ештеңке баспасам да қарап отырамын. Сонымен 6 айдың ішінде камера түсіруді де үйрендім, монтаж жасауды да үйрендім. Құдайға шүкір, қазір білеміз. Енді Руслан аға, біздің де уақытымыз келіп қалыпты, сіздің де уақытыңыз съемкаға баратын уақытыңыз келіп қалыпты. Мынаяқта режиссер Данаров келіп тұрысып жатыр, менің біздің әріптесті съемкасына жіберіңдер деп. Енді қонақ таппай қалғандай біздің операторларды таспагерлер шақырды, не болды сонша деген секілді пікірлерін де білдіріп жатыр. Енді осы орайда өзіңіздің ақ тілегіңізді айтып өтсеңіз. Не деймін енді, Жамбыл ТВ әрдайым көркейе берсін, гүлдене берсін. Бар жақсылық тілеймін, деніңіз сау болсын. Сізге де бар жақсы тілеймін. Түсіретін материалдарыңыз таусылмасын. Тек қана мықты-мықты бағалы кадрлар тілейміз. Тек қана осы саламен бек мінберлерге жете беріңіз. Иә, біздің де уақытымыз келіп қалыпты. Енді сіздер